Сәлем достар, мен сіздерге бүгін клейгеймен дұрыс жұмыс жасау жолдарын көрсететін боламын. Мен осы сливки Чудское озеро деген 33% сливкиді қолданамын және 35%. Егер 33% төмен сливкиді қолданатын болсаңыздар, онда сіздің сливкиларыңыз формасын ұстамай сұйық болып шығады. Бұдан басқа президент және свежее завтра деген сливкиларды да ауыстырып қолдана беремін. Бұл сливкиді сақтау үшін бір тәуліктей холодильниктің ең жоғарғы жағында тұру қажет. Морозильникте сақтауға мүлдем болмайды. Егер морозильникте сақтайтын болсаңыздар, сіздің кремдеріңіз шықпай қалады. Формасын ұстамай сұйық болып қалады. Қолданар алдында осылай жақсылап шайқап аламыз. Сливкиді осындай ұзындау ыдыста шайқаймын. Егер жалпақ ыдыста шайқайтын болсаңыздар, онда біздің сливкиіміз формасын ұстамай қалуы да мүмкін және шашырап біркелкі араласпай қалады. Сол үшін мен осындай ыдысты қолданамын. Менде сливки 500 мл. Енді миксерлейтін боламыз. Миксерлеген кезде бірден жоғары жылдамдықтен бастамай, жайлап жылдамдықты қосып отырамыз. Мен қазір бірден бастап, жайлап көтере бастаймын. Сливкиіміздің көлемі ұлғайып, қоюланды. Мен шамамен 4-5 минуттай миксерледім. Осындай қою болу қажет. Енді жайпақ ыдысымызға сливкиімізді саламыз. Енді 200 грамм сахарный пудрамызды електен өткізіп саламыз. Қоюланғанша миксерлеп аламыз. Миксерлеген кезде сағат тіліне қарсы айналдыратын боламыз. Тек бір бағытта ғана айналдыру қажет. Сахарный пудраны салып, миксерлегеннен кейін жаңағыдан да қоюлана түседі. Енді сүзбелі ірімшігімізді салып миксерлейміз. Ол да міндетті түрде салқын болу қажет. Мен осындай крем-чиз қолданамын, 69%. Менде қазір 300 грамм сүзбелі ірімшік. Креміміз дайын болды. Осындай формасын ұстайтындай қою болу қажет. Қасықпен төкеріп көрген кезде түспейтіндей болу қажет. Кондитерлік мешогымызға 333 нөмірлі насаткамызды салып алдық. Мен осындай ұзындау ыдысты пайдаланамын. Сол кезде кремімізді жан-жағына жақпай салып аламыз. Мен сіздерге кремнің формасын әртүрлі техникалармен көрсетейін. Достар, егер видео рецепт ұнаған болса, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Жаңа шыққан рецептерді өткізіп алмас үшін қоңырау батырмасын басып қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет.